Ауру ауызсудан болып шықты. Петропавл іргесіндегі Бескөл халқының жаппай ауруының себебі анықталды. Ауызсудан алынған сараптама оның құрамында адам денсаулығына қауіпті бактериялардың өте көп екендігін көрсеткен. Қазір 18 адам ауруханада жатыр. Мына суды мінекей алып отырмыз. Бұл су мінекей түктемеге де жарамайды. Сапасы суды тұтынған 130 адам дәрігер көмегіне жүгінген. Науқастарға анықталмаған энтеровирустық инфекция диагнозы қойылды. Әсіресе балалар қатты ауырып жатыр. Облыстық денсаулық сақтау басқармасының бұйрығымен ауданда шұғыл түрде провизорлық орындар ашылды. Құсу, диарея, дене қызуының көтерілуі барлығының шағымы бір. Әзірге емделушілердің жағдайы тұрақты. Елді мекенді тіршілік көзімен қамтамасыз етіп отырған Базис Пром серіктестігінің басшылығы судың барлық талаптарға сай екенін алға тартып отыр. Мынау резервуарды қазір тазалап суын шығарып отырмыз. Халықты мен 100% сумен уланды деп оны айта алмаймын. Қандай продуктылар да бар, ауа райы да ыстық болды. Өңірлік коммуникациялар қызметінде өткен брифингте Қызылжар ауданының бас мемлекеттік санитар дәрігері ауыз судан алынған сараптама нәтижесін жариялады. Идет повышение по общему микробному числу. Бактериологиялық көрсеткіштер шамадан тыс, құрамында микроб көп. Қазір эпидемияға қарсы шаралар жүзеге асырылуда. Қосымша сараптама тағайындалды. Қазір Бескөл халқы ауыз суды көшедегі ақылы сүзгілерден алып отыр. Сұраныс артқан соң бағасы да қымбаттап кеткен. Было 10, стало 15. Халықтың жаппай ауруына байланысты облыстық прокуратура қылмыстық іс қозғады. Кешенді сараптама тағайындалды. Эльмира Каленова, Ерлан Қалиев, Қазақстан ұлттық арнасы.